dostlar, senin varsa kişi babalamasın. Kili kurmindere. Армысыздар Төл Арнаның тұрақты және сүйікті көрермендер кеш жарық болсын дейміз. Көргеніміз өте қуаныштым, сен де көрген қуаныштым. Тамаша, әлеке. Біз жайлап-жайлап үйлесіп, бір-бірімізге бір бауыр басып, үйреніп бара жатқан сияқтымыз. Қалай ойлайсың? Иә, бағдарлама егер де ұнап, әдемі қонақтарымыз да ұнап жатса да, егер де біз шынымен де үйлесіп жатсақ та, пікірге қалдырса болады, иә. Жазып кетіңіздер, бізге хат жолдасаңыздар болады, қағаз жүзінде жазсаңыз оқимыз, барлығын оқимыз деп. Енді біз жаңа айтып отырмыз ғой, біз бауыр басу туралы. Біз алдағы уақытта бір үйдің баласындай болып баратырмыз ғой, бір үйде тұрсақ болатын сияқты. Қазір мына Қызылорда жастары деген жамаша бір ипотекалық бағдарлама бастады. Сыр жастары. Сыр жастары деген. Сол бойынша бір қол жетімді баспана алып алсақ, былай жетсе, терезе ашасың, кухнядан бәрі қол жетімді тұрады. Бірақ соған өзің ғана тұратын сияқтысың. Анда-санда кетіп тұрсаң болады. Бірақ келетін кезде айтмай ба, бұрылып алайын деп. Жақсы. Жақсы, әңгіме өте тамаша. Тамаша. Енді дәл осы тамаша бүгінгі кешімізді бастайық. Мен енді бір әлеке тағы да біздің тұрақты көрермендерге аңдатпа болсын. Осы жақында біздің телеарна Құдай қонақ дейтін хабарды шығарды. Ол жерде де мен өзім жүргізушімін. Оны үшін айтып жатырмын. Мен осы бағдарламаның барысында біздің өңірдің бірқатар ауылдарын айтпай Құдай қонақ есебінде аралап қайттым. Қалай аралау үшін? Өзің барып үшін? Бәріп кез келген үйге кіріп кетемін, пойызбен барамын. Пойызбен кәдімгідей тоқтаймыз, түсеміз және сол аудандан түсеміз ғой енді. Иә. Болмаса станциядан түсіп қаламыз. Өзіміз білеміз да, кез келген түсеміз, кез келген үйге кіріп аралап қайтамыз. Өте тамаша. Және сол жерде бір байқағаным, ауылдардың барлығында қазір келіндерді аялайық деген акция жүріп жатыр екен. Өте тамаша. Қалай осы? Акцияның барысында мысалға алдында таңғы сағат 5-те тұрып жүрген келіндерге қазір 6-та тұруға 1 сағат былай жылыстан ғой енді. Өте тамаша. 1-ші наурыздан бастап. 1-ші наурыздан бастап. 1-ші наурыздан бастап дұрыс айтасың. Және сол акцияның аясында келіндерге орамал тақпауға болатын ішінде несі бар? А, бола ма орамал тақпау? Банияда. Моншада тақпауға болады. Және төрге шығарып, төрге шығып келіндерге отыруға болатын мүмкіндіктер бар екен. Үйде ешкім болмаған кезде. Үй жинай беріңіз, отыр. Төрге болса екен ғой деген. Айқайлап, айқайлап алып қашама. Жалпы осындай бір күшті жаңалық, жалпы келіндерімізді аялайық деп жатыр ауылда да. Өте тамаша. Бірақ жаңа пойызда шығып қаланың бәрін аралап жүріп дейсіз ғой енді өңірдің бәрін. Бірақ мен көбінесе таксимен жүремін да. Кеше бір таксиспен сөйлесіп қалдым. Енді өте қолынан мықты барлық іс келетін. Танимын ол жігітті. Тепсе темір үзетін азамат, бірақ таксовать етіп жүр. Иә. Сосын таксиіне отырып мініп алып айтып келе жатырмын ғой енді. Сен қолыңнан бәрі келеді. Неге жұмыс істемейсің десем, маған айтады, осы жұмысым маған ұнайды, өйткені маған ешкім тапсырма бермейді дейді. Тәуелсізмін деп тұр. Өзім тәуелсізмін. Одан бөлек мен де қорықпаймын деп тұр ғой. Иә, мен қалаған уақытта жұмысқа қатысам, жұмысқа барам, қалаған уақытта жұмыстан шығып кете аламын дейді. Өзім білемін. Армандаған. Және де, иә, ешкім маған бұйырып тапсырма бермейді дейді ғой. Сол айтып атқан жерінен оңға бұрылшы бауырым деп оңға бұрылып жүргенсің ба? Сондағы 280 теңгені құдыреті. 280 теңгені құдыреті, тамаша. Такси бағасы Қызылорда арзан дегенді айтқыңыз келіп тұр ғой, иә? Тамаша, енді жаңалық айтып қалдық. Біз мына көгілдір экранның жанына барып, тағы да бір жаңалықтарға кезек берсек. Ап, бәрекелді. Әлеке, енді біз көгілдір экран алдында жүрміз, өткен қазір жаңалық. Жалпы осы жылдың басы, былай айтқан кезде бір қолайсыз жаңалықтан басталды десек те болады. Бүкіл қазақ елі болып, бүкіл Қазақстан болып Алматымен бірге түнді өткіздік. Өйткені Алматыда айтпай келген жер сілкінісі орын алды. Соның салдарынан барлық тұрғындар уайымдап далаға шығып кетті. Ана душқа түсіп жатып, жартылай жалаңаш басын жоғары жумастан шығып кеткендер бар. Неше түрлі видеолар тарады. Ең бастысы ел аман жұрт тыныш, әйтеуір шығынсыз өтті. Бірақ менің бір түсінгенім, біз сол өткен жылы Оян қазақ деген өте тамаша фильмді тамашаладық, бүкіл ел болып жылап көрді. Және мен ойлаймын да, сол Оян қазақ дегеннен кейін сол халықты ояту үшін бабаларымыз бір оятып алды ау деп ойлап қалдым өзім іште. Өте дұрыс негізі ойымды. Бірақ кейбір жандар сол жер сілкініп жатқан кезде үйінде де жатыпты. Туған жерім тал бесігім деп тербетті. Өз үйім өлең төсегім деп жаңағы. Еш уайымсыз. Еш уайымсыз жата бергенде көрінеді. Бірақ дей тұрғанмен бұндай апаттар айтып келмейді. Кез келген неге дайын болуымыз керек. Және де мен айтарым, елде болмасын ондай апаттар. Лайым жұрт, ел тыныш болсын деген. Тамаша. Енді біз Алматы деп айтып қалдық. Бүгін бізге қонаққа өте бір жақсы жандар келіп отыр. Тек қана Алматы емес, бүткіл үлкен қалаларда хит деп айтсақ та болады. Мұндай бағдарламаны талайын тоздырған да шығар телеарнада. Мүмкін. Иә, және де республикаға сырдың
елдің атын шығарып жүрген азаматтар, таныс болыңыздар, Жаңақорған құрамасы, жайдарманшылар, және де қазіргі таңда блогерлер, рекламаның амбассадорлары. Әр әндері хит болып жатқан. Иә, Есқара және де Асқа. Hoş geldiniz. Oo, tamasha. Hoş geldiniz. Tamasha. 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 Hoş geldiniz. Kaytınızdır mı ne? Sana geldinizdir o. Ar jaqta emes pa, ozu. Yok, mana jaqta bizde. Jaqsı, jumsaq diyim var. Hoş geldiniz. Bereket. Hoş gördük. Körgönüzde de quanıştımız. Qalay jettiñizder sonaw jaña qorğan jerinen? Öte keremet jettik dep aytamaymız. Etkeni galalot. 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 Tüm özünde de galalot pen aytıp otursuz siz qazı. Tamasha. Qalay jettik. Жол жұмсақ әңгімені жұмсақ диванға орай жалғастырайық деген. Бізде иә, ақ, сары, қоңыр диванымыз бар өзі. Өзің қалай қарайсың, солай. Италиядан арнайы алдыртқанбыз. Қайғатыңыздар, қош келдіңіздер. Жоғарғы, жоғарғы. Сәйлеп, сіз біздің бағдарлама жүргізіп кетейін деп жатқан сыңайлысыз. Құрметті телекөрермендер, меймандарымыз жанымызға жайғасты. Ал қош келдіңдер жігіттер. Қош көрдік. Тамаша. Енді сонау Жаңақорғаннан Жазиралы уақыт бөліп келгендеріңе алғыс білдіреміз. Неге Жазиралы? Білмеймін, сол айтылады ғой Жазиралы. Сол айтшы, неге Жазиралы Жаңақорған? Негізі Гүлданалы ғой. Қандай? Гүлданалы. Гүлданалы 98 деген. Айдана ренжіп қалмасын енді. Ой, білмейді. Ол менің балдызымның аты Гүлдана дейсің ғой. Иә. Жа, мен айтамын, кім Есқараның фамилиясы кім дейді, мысалы фамилиясын айтып шақырайық дейді, Асқат Құлтас, сосын Есқара дегенде мен шақырайыншы дейді, сосын қалай шақырасың десем, мен Асқат Құлтас деп шақырам дейді, Дәулет дейді, Есқара Айдана деп шақырам, сөйтсем фамилияңды Айдана деп жүріп кетеді. Негізі бейбітіп қойдыңсың ғой. Иә, негізі бейбітіп, бірақ сол Гүлдана деймін, Есқара Айдан деп инстаграмға да қойғам, тиктокқа да қойғам. Негізі ол неге сөйтеді? Мысалы бізде көп танымал жігіттер осы әзілдің саласында жүрген соң әйелімен бірге жазып қояды да. Иә. Бұл неге гендерлік саясатқа қосқан үлестеріңіз ба, әлде жоқ, екеуміз шынымен қорқасыңдар ма? Жоқ, екеуміз де масонбыз ғой. Жоқ, анау білмеймін енді, Сыр бойы газетіне Есқара Айдан деп спасибо жазған ма? Сонда сені сұхбат алып сөйтіп жазып жүрген ғой. Иә, сөйтіп жоқ, менен сұрамай жазып жіберген. Есқара Айданұлы. Айданұлы. Енді дұрыс қой, уақыт өте келе әйеліңе де ұлы сияқты болып кетесің, баласындай болып кетесің. Айдананың бір ұлы болып жүрсің ғой қазір. Әдемі жабады екенсің. Мен ол жабумен айналысамын. Бәрекелді. Мен аша берейін. Осы ашу бір сұрақ болсын, жалпы творчестволық тұрғыда сұрайық енді қазір. Енді жайдарманда біз білеміз ғой, көптеген көрермендер Жаңақорған құрамасы есебінде және де қаншама жігіттермен түрлі костюмде таниды сіздерді. Түрлі образда, түрлі бір түрлі әзілдермен солайынан таниды. Бірақ енді сол жайдарман деген сахнаға қалай келді деген сұрақ бар. Осы Жаңақорған құрамасына қазір енді жабылды ғой, енді оны жауып тастады ғой есігін. Үлкен сахнаға жайдарманнан қалай келдіңіздер? Қалай келдіңіздер сол бойынша? Бастайық. Негізі өзім жалпы бір 6-шы сыныпта ма, 6-шы сыныптан бастадым десем болады. КВН жайдарман дегенді. Өйтіп, уже бір жылдан кейін бір қатты бауыр басып қалдым жайдарманға. Бізде Арман деген жігіт болды. Қазір Ақтөбеге көшіп кетті ол кісі. Сол кісі бізді тәрбиеледі жалпы. Дедім, осындай бір блокнот шуткісі бар тұғын. Дата бол. Бірақ оны дисктен көшіріп алған деп. Жоқ, өзі шығарады ғой енді. Сонымен сол кісі дайындап, әзірлеп, в общем, қай жаққа барамыз, бірінші орын бас жүлде алып кете беретін болдық. Сонымен Қорқыт Ата университетіне, осы Қызылордаға музыкальный факультетке баян мамандығында түстім. Сөйтіп сол бірінші курстың өзінде жақсы өнер көрсеттік. Енді әлекеңдер де біледі ғой жалпы. Сіз қаяқта жүрсіңіз ол кезде? Сөйтіп келе-келе Қанат Әлжаппаров ағамыздың жаңағы ықпалымен, бұрындық болуымен, қолдауымен ар жақта тұрған мені шақырып ап сахнаның алдына дейін. Атың кім деп, Есқара, мына баланы Астанаға алып кетіңдер деді. Кімге? Нұрлыбекке. Білемін, сол ойында барын. Қорқыт құрамасында Нұрлыбекке. Болды деді, бір араға атта салынған жоқ. Астанаға топ ете алдық. Астанаға топ ете алдық та жартылай финалдың бас жүлдесін алып келдік. Тамаша, тамаша. Екі ортада пауза болып қалды. Пауза болғанда енді кішкене үзілістер болады. Үзілістер болды дағыны,
bir жыл демалып қалдым. Бір жылдан кейін Мишфактың чемпионы болдым. Мен Қорқыт Ата факультет аралық жарыстан. Одан кейін местный, яғни осы жергілікті менің финалдың онда чемпионы болдық. Сол кезде мен қоям деп шешім қабылдаған кезде менің қасымдағы Асқат бауырым, Құлтас. Иә, Асқат Құлтас бауырымыз Өркен деген бала болды ол кезде. Ол да сиқында. Қашан ол кезде бала қазір? Бар, бар, бар. Тірілеу. Тірілеу. Сол бала екеуі ойынымызды көрген. Көрген дағыны кеп ойынымыздан кейін жолықты маған. Неге жаңа қорғанның атынан шықпайсыз? Сен де жаңа қорған, Өркен де, мен де балдар бар тағы біраз. Жаңа қорғанның намысын қорғап шығайық. Демеуші табамыз дедік дағыны. Ойландым. Бір айдай ойланып жауабын беріп болып шықсақ шығайық деп. Сонымен жаңа орынға барып әкімшілікке кіріп. Енді осы тұста да жақсының жақсылығын айтып нұр тастың дейді ғой. Қазіргі таңда жұмыс істеп жатқан, яғни Аманат партиясының бірінші орынбасары Арман Мажитов мырзаға. Аудандық партия төрағасы. Өте қарапайым ақ көңіл кісі болды. Қазір де сондай. Сол кездерде ешкім көмектесе алмаған кезде қол ұшын беріп, мен алып шығам сендерді деп. Өз қалтасынан. Кәдімгі көп қараның ішінен атып шығып, суырылып, бізді таңдап, жаңа құрған құрамасы деп алып шықты. Біздің өзі құрылған датамызды әдемі. Тәуелсіздік 16 желтоқсанда жаңа құрған құрамасы құрылды. Тамаша. 15-те. Сіздерде тәуелсіздік жарияладыңыздар осы жылы. Иә, тәуелсіздік жариялап. Сөйтіп біліп отырамыз қазір, мынандай жыл болды, мынандай жыл болды. Иә. Елмен бірге өсіп келеді. Елмен бірге. Бардық, 2015-те бардық. Сразу көрді. Енді ана бір түрлі әзілдерді Астана бірден қабылдай алмай қалған шығар, білмеймін енді. Өйткені Қызылорда, мен қазір мақтана аламын. Өйткені қай жаққа барсақ та Қызылорданың сахнасына жетпейді. Иә. Өйткені бұл жақта қазір сен не айтатыныңды сразу түсінеді таң. Болды. Салдың овациясын аласың. Өзіңнің рахатыңды аласың. Ал сіз Алматы, Астанаға барып көріңіз. Алматы Қызылордаға сәл пәл келеді, бірақ шамалы ойланып күліп қалады. Ал Астана енді. Салихалы бүйтіп қарай ма? Қарап, сәл сынап отқандай көрінеді, бірақ умный қала. Деп мысқылдап күлетін сияқты ма? Содан кейін барып ұштық, құладық. Сүріндік. Сүріндік. Талай қаржылай жағынан да қиналған кезіміз болды. Жататын жерге де қиналдық, үйттік, бүйттік, в общем, қарыздандық. Бірақ сол қайтпас қайсарлығымыз дейміз ба, жоқ әлде мақсатқа жетуіміз керек деген жаңа өзіміздің мақсатымыз болды. Содан кейін ешқандай қайтпай. 2017 ма? Иә, 2017-те Премьер Лиганың чемпиондары 2021-дің үздік ойыншысы. Иә, жылдың үздік ойыншысы жоғары лигада. Карантин болып қалды енді ол кезде. Иә, дұрыс көрінеді. Бірақ енді Жаңақорған құрамасы және де Жаңақорған десе Исқара автоматты түрде еске түсетіні анық. Енді бұдан кейінгі екінші сұрақты да дәл осы тұрғыда мен сол бір сәттерде бармын. Неге өйткені Исқара маған айтатын тұғын. Әлеке, сіз әзілді өлеңдерді күш жазасыз және де эфирде біз шыққан кездегі шығатын әнді, әзілді әндер жазатынбыз. Күлкілі. Сіз неге соны жарнамаға алып келмейсіз деген ұсыныс тастаған бірінші жігіт осы тұғын. Біз ұсыныс тастап, бірақ өзі сол жолда. Иә, бірақ айтты. Идея, иә. Мен жай ескерту үшін ескертіңдер дейді ғой. Да, идеяны тастады да, содан кейін ойланды. Неге осыны мен өзім істемеске деді ғой деймін. Сол бір нәрсе мен ескерткен болу керек қой. Менің ойымша ол айдана. Сен неғып жұртқа өзіңнің наныңды таратып ішкен ескерткен жоқ братан деп. Мен бірақ әйел жақсы тыңдаймын де. Содан бастап мен білем, алғашқы жарнамалар осы домбырамен өлең айту арқылы енді өзінің негізі қорқыттан мамандығы дәстүрлі әнбес пе сіздікі? Бұл сонда кәдімгі эстрадалық. Эстрадалық ән. Исқараның жалпы бұны қазір көбейді ғой біздің жалпы әлеуметтік желіде ән арқылы реклама айтып жүргендер. Бірақ соның ішіндегі дипломы бар
Әнші рекламы жасау үшін осы жерде дипломы бар арнайы. Кез келген Аллаға шүкір. Кешірулер кеп болатса да бірден көк қағазын дипломын барлығын шығарады да, домбыраның бәрі лицензиясы бар деген секілді. Бірақ енді ол дипломға қарап қалған жоқ, мен кигендері сразу ақшамен қайтарып жібере беремін. Пара десе болады. Жақсы. Ал енді Асхаттан да сұрақ, не жаңалық өзінде? Sen kalay geldiğinde dal sol oğuyan ayıp verirsin. Ben o sırayı geldim. İskaran'ın canı var. Hazır sol. İskaran'ın canı. Sözlü canı. Sözlü canı. İskaran'ın canı. Hala tırıl oturup. Gülüp gitsek oğlum. Bir şey kıvadır mı? Ya hazır Jaydırman oyunlarını bitirip. Joğar Liga'da yolumuz bulmadı. Bırak Kayırmen. Bıltır 2 yıl 3 yıl oldu. Hazır. Jarnama koyup, jarnama salasında özümüzdün. Нәтақамызды тауып жүрген жайымыз бар. Бір айтады кетер нәрсе, негізі көп көрермендер біле қоймайды. Жайдарманда чемпион болған команда негізі жоқ болып кетті. Иә. Сондай бір қағида бар ма, бір түсінік бар ма сондай? Жайдарман чемпион болған команда бір іліп кетіп, бір қатты бір не қыла алмайды, бірақ енді соңғы кезде мынау ату мен миллион шығар, бір жақсы бір назар аударып бар шығар, бір жобалармен солай. Аралас бар шығар деп жеке мен айтасыз бар екен. Ал бірақ соның ортасында бар ғой, әр қайсының ортасында кейбір адамдар мысалы жүр, олар да бар екен ғой. Жоқ, белгілі бір саусақпен санарлық. Ал қалған чемпиондар жоқ болып кетеді, бірақ чемпион емес, бірақ чемпион бола алмаған, финалға дейін барып сүрініп қалған, үздік ойыншы болған деген сияқты жеке ойыншылар немесе командалар көп қой. Иә, үздік болып кетіп отырған көп өте проекттер қалып қойды ғой. Осы жолда мен бәрібір дегенмен жетемін деген. Сонымен көтеріліп кетеді. Сонымен мүмкін иә, проектілерде түрлі жанрларда көріп жатамыз. Енді Асхат білуімше Есқараның администраторы. Иә. Қазіргі таңда. Сіздің нөміріңіз тұрады ғой Инстаграмда. Иә, мен көтерді. Хабарласыңыздар Асхат алады. Осы жігіт сөйлесетінсіздер ме? Жаңа айта кетейік, жарнаманың ең алғашқы бастаған кезде ең бірінші жарнама қанша теңгеге түсті? Иә. Ал қазіргі таңдағы ең соңғы жарнаманың ақшасы қанша теңге? Құпия болмаса? Енді бастапқысын айтайық, қазіргісі құпия болсын. Мейлі, бастапқыда. Бастапқыда ең бірінші тапқан ақшаң. Ең бірінші тапқан ба ақшаны? Жоқ, мынау десе ең біріншісі жалпы домбырамен ғой. Домбырамен басталды. Ең біріншіге енді бір халықтың бергенін алып жүрдік. Енді 50 мың десе 50 мың, 80 десе 80, 100 мың десе 100 мың. Пост қада салып, өйткені өзіміздің де әлеуметтік желімізді сол реклама арқылы дамытып отыруды қаладық та, былай айтқанда. И сразу жан жақтан уже келе бастады. Реклама кетті кетті. Ең қатты тепкені ылық ылық ау деймін негізі. Иә, ең қатты тепкені. Көп қаралым жасаған сол реклама болды. Көп қаралым жасаған қақпа бар ғой, вратарист деген. Иә, иә, иә. Вратарист амбапо деген. Сол қазір 8 миллион болып тұр. Енді біз түсірілім туралы әңгіме айтып жатырмыз ғой. Осы жерде мен кино қойысын біледі. Есқаранда бірқатар киноларда енді басты рөлде болмаса да эпизодтық рөлдерде және кәдімгі қойып тұрып орны бар рөлдерде. Бірқатар веб-сериалдарда, оның үстіне кассалық үлкен фильмдерде де көріп қалған жайымыз бар. Жалпы мына кино әлеміне қазір бет бұру қалай болып жатыр? Мен естіп жатырмын, бұларда жақсы жаңалық бар. Жақында бір үлкен киноны бастаймыз деген жоспарлар бар. Осы бөлісе кетсек. Иә, өте жақсы сұрақ. Өйткені Асхатты білмеймін енді жан дүниесін. Бірақ менің бала кезгі арманым кино ғой. Өзімен өзім сүйікті актерің болған сонай деген сол бала кезге. Сүйікті актерім Джим Керри. Иә. Айнаға қарап сол бір біле десе мен де соны салып алып тез наш бір біле деп тұрсам мамашке келіп ноқатек істесе ана тірлігің деп қайта қайта айнаға бір қарап қалсам болды. Деп ана жаңағы сондай бір қазір сөйтіп отырсаң моменттер болады ғой, дайындалу керек. Жақсы жақсы дайындалу керек. Иә, сондай моменттер болады, сөйтіп армандайтын негізі. Сөйттім дағыны алла өзі сәтін салады екен ғой. Негізі мен Жүргеновті таңдағанмын, бірақ Жүргеновке тиыным жетпей қалды әңгіменің ашығы сол жылдары. Сөйттім дағыны осы музыкальныйға түстім, бірақ пайызға жетпей қалды ма? Жоқ, оқуға жетпей қалды. Баруға жетпей қалды ма деп ойлатынмын. Баруға жетпей қалса онда мен өнерді қояйын аға деп. Жоқ, жалпы негізі солай солай алла өзі бір жиегінен апарады екен ғой, өзі бір арнасымен бәрібір. Иә. Енді қазіргі таңда бізде бір жоспар орындалатын сияқты, өйткені шешім қабылдады. Бір үлкен кісімен жолықтық, демеушімен. Иә. Шымкенттегі. Көп кинолар бізде сөйтіп түсіріледі ғой, инвестор арқылы жақсы. Иә, Шымкенттегі танымал вайнер, блогер Шәріп дейді ғой, Бағлантай. Сол екеумізге арнайы үлкен фильм
жазылгалы жатыр. Бүтүп жазда баштайбыз. Сценаристи өздөрүңүз таанысыздар деп ойлойм, анткени ал Алиби ма? Биринчи Алиби агабыздын иниси Хакимбек Аманбаев. Тамаша. Сценарист. Ал азыр тандоо да бир үлкен вебсериалдардын режиссёру, я. Миллион деген. Айтпашы, миллион сериал 10-25 акпанда ба? 100 окуганы, я. 15 акпанда. 15 акпанда чыгат экен, я. Ал да энди акпарат эсебинде айтып жатыр, бирок сол жерде көрөбүз, э? Кудай кааласа, я. Басты рөлмө эле ана Кайрат Адилкерейдин кинөсү окшоп бир ат чыгып кайтадан кетип каласың ба? Ат чыгып кайтадан кетип калам. А, сондой. Эл ат чыгып кайтадан кетип калганда энди нормально. Жобасы бар. Өзүмдүн ролум болсо, Бай Бажасынын ролу. Мен де ататыным болот, сол кинодан көрөсүздөр жобасын. Ал эми режиссер таңдап, бул көп нерсе режиссерге байланыштуу кинодо. Сценарийди ал өз алдына жана режиссердин да үлкөн үлөсү бар. Ким болот режиссер? Режиссер негизи кешеги мисалга нени түшүргөн, дастурду түшүргөн Кубаныш Бийсеков. Өтө керемет, унады. Интригасы. Сүйлөсүңдөр ал менен негизи. Келисим бар ой ортодо. Алды тек гана булай. Жок, келисим иштеге жок, пока. Азырга. Бирок сонун жанр. Таң калып отпойму, Кубаныш мунар не кылып, мени качан айтып эттек деген. Сонун жанрында болады. Буйрса. Сал комедиялык ужас. Булай айтканда. Тамаша. Сәттілік тілейміз. Енді біз әнші келсе, өнер адамы келсе қолқа салатын қазақ дейді ғой, әлеке. Қазір домбырасымен келген біздің Есқараға жайлап бір осы жарнамалық үлгіде кешкі шоуға бір жарнама жасап берсін. Енді біз достық ниетпен қанша болатынын айтпадың ғой, бізде саған бермей ақ қояйық. Жарнама жасап берсін. Болды, гастинистан ақшасын шығарып берсеңіздер. Мен жа жолда келатып кішкене-кішкене жаңағы дайындалып келдің ғой. Дайындалғанда енді жолда келатып осы крем дегенше Қызылордаға жеткеннен бастап бір-екі текстерін жазып келдім. Тамаша. Сұрақ болады-ау деп сенде ойладың ғой. Енді явно ғой. Мен жүрген жерде домбыра жүру тиіс шығар деп ойлаймын. Оғым болып кетті ма қазір? Иә. Мен емес домбыраны сыйлайды. Ол да жақсы ғой. Иә, TikTok-та да мысалға сен нәғме ақ қой дейді. Экранға көрінбей ақ қойшы, домбыра тартып тұрсаң болды дейді. Дәл осы сөзіңізді Эйр Астана естісе екен деген. Бәрекелді, Мархаба Сәбидің өлеңдерінің арасында мен жүрсем де ше, әдемі ше. Кеттік, достар. Жақсы, олай болса, біз әдеттегідей қолға салып, Исағаңнан, Исқарадан әдемі бір кешкі шоу бағдарламасына және телекөрермендерге бағытталған бір ән. Қызықты ән. Қызықты ән, иә. Иә. Бұл хит болып кетсін TikTok-та сосын. Иә, TikTok-та хит болсын және Арнау деу кетсек деп отыр шығар, қазақ Арнау дейді ғой айтқан кезде. Жақсы. Есқараның өзінің, иә. Ал енді сіздер арқаны қоздырып отырсыздар, иә? Адамбра, егесің кім екен? Бұл шоуға бәрі лайық басып келеді. Кешкі шоу деген аты бар ғой себебі. Әзілдері бізге қатты жақсы көреді. Ел үшін қызметін төгеді. Қызылорданың қақ төрінде деп еді. Көрермендері қатты жақсы көреді. Небір қонақтарда студияға келеді. Небір қонақтарда студияға келеді. Көруге приятно болсын. Көруге приятно болсын. Тоқтама кешкі шоу родной. Көруге приятно болсын. Алтын арай батқандыр таң, кешкі шоумен құлпырды. Мен де бардым бал бұл жайнап, арнадым мен бір күнді. Өнеріммен паш-паш етіп, кеткім келіп тұрғандай. Көрерменге жылу берген, кайып еді бұл қандай. Жоқ, басқа шоуға барғым келмейді, баурап алдым тіректі. Тан-тан-тан-тан, кешкі шоудан өзгені көргім келмейді, жаулап алдым жүректі. О, мале мандала, о, мале мандала, мале мандала. О, мале мандала, о, мале мандала. Мале мандала, о лиле, о лала, what you на вели, what you на вала, о лиле, о лала, what you на вели, what you на вала, о лиле.
бәрі құрсын де, ең басысы, қойын шоламан болсын де. Әкеш кіші аман болсын де. Әлі аман болсын де. Дәулетім аман болсын де. Операторлар аман болсын де. Тамаша арнау болды, рахмет. Негізі ойлаймын да, негізі Исхара саған бір шетелдік адамдар жаза ма негізі? Мысалға, you're from ағылшынша сөйлегендерің кейде бір әзіл болып, бір шетелдік. Болған сияқты сонда бір қызықты. Сарро Варданян. Ол кісі кім? Анау ночь видимо не догоняет нас. Иә, иә, жақсы. Сол әнмен де біраз сен. Ол жазғанда дейді. Сол кісі жазып фит жасайық деген. Иә, кім болу үшін. Сол жазғандағыны фит жасайық деген, одан Камызактағы Азамат естіген. Иә. Азаматтан дорықып салған постына мен. Сөйткенде мынаны неге шақырайық деген. Ойынға. Иә, ойынға шықты. Сол кезде мен оған фит жасын білем, өйткені біз арқылы өмірін тапқан болатын Азаматтар. Иә, иә, иә. Азаматтарға біз бердік сол кезде. Бірақ соңында шақырылмай қалды. Сол не болды? Спартамен бірге баратын болдық. Yeah. Сонымен баратын кезде Данияр Гаймариті асқынып. Иә, yeah, бір. Сөйтіп, иә, жаңа мұрнымен арпалысып қалды да, yeah. Барамай қалды. Бірақ алдағы уақытта шақырамын негізі бір жоспарлар. Мұрнымен арпалысып мұрындық боламай қалды. Сен кәдімгі ашылып кетсің. Қазір мысалға TikTok-та отырамын. TikTok-та не только Қазақстан, біраз СНГ бар. Өйткені солардың әндерін жаттап айтып берем. Әзербайжан болса Әзербайжандікін, Тәжікстан болса Тәжікстандікін, өзбек бірінші өшірді. Өйткені қайта-қайта сұрайды өзбек ағайындар. Жоқ, сонда саған өзбек шығады, менің әнім танымай жатыр, сен айтшы, танымал қылып берші деген секілді. Олай шықпайды. Олай шықпайды. Көрермендер. Көрермендер сұрау бойынша осындай өзбекше ән айтып бер дейді. Соған өзбекше ән айтып бер. Солай емес пе? Иә, топтамай кеп айта бересің. Ал жаңағы дәкең айтып отқанда жаны бар. Жаңағыдай танылмай жатқан әншілер болады ғой. Иә. Сондайлар Асхатқа жазады. Әділет жауға шығар деген әншілер сен танытқан сияқтысың кейбірге, сөйтіп халық өзім ойлаймын. WhatsApp-қа жазады. Менің мынандай бір әнім бар. Осы әнімді хит қылу керек дейді. Иә. Біз құтты бір хит шығаратын заводтан сияқтымыз. Ондай болса жұмыртқа шығарып берсек, базар жаққа шығарып берейік. Бірақ ондай нәрсе емес. Жаңағы хит болу енді әртүрлі оқиғадан ғой. Кейде біреу атады, біреу атпайды деген сияқты мәселен. Бірақ естігеніміз енді жалғай берейік. Өздерің бір хит шығарып клип түсіріп отыр деген нәрсені естіп қалдым. Не ән? Қандай әнге өз сөзін, әнін кім жазып отыр оны? Сөзін кім жазды? Өзің бе құрастырып? Иә, өзіміз жазамыз ғой енді. Бізге біреу жазып берсе, ол жазып бергенді дәл оның жүрегінен шыққандай орындай алмаймыз ғой біз. Иә. Өзіңнен шықса, вот приятно да. Енді түсірдік клипін. Түсіріліп қойды. Иә, түсіріліп қойды. Бір аптада бітеді, бұйыртса. Сөйтіп Тойдуман, Әгугай елдерден YouTube-тан да өзіміздің көре аласыздар. Әннің аты? Әннің аты жер туралы кең дала деп аталады. Кең дала. Қанша? Кең дала. Солай болса. Кең дала. Толған деп. Андай жобасы Қазақстан жерінде бос жерлер көп қой жақта. Сол жайында ғой. Иә, көк қағаз туралы дейсіз ғой. Бос жерлер көп. Неге баянға сендердік? Бүкіл Қазақстанды. Жерлер видеолары бар ма? Бүткіл Қазақстан видеосы. Клиптің мағынасы қалай? Түсірілім Шымкентте. Клиптің мағынасы ертең көресіздер, бір шамалы тосын сый болсын. Спойлер болып өте ауқымды болып тұр. Өте ауқымды. Жақсы қаражат жұмсалды. Жақсы қаражат жұмсалды. Еще жақсы күндер, аязды күндер. Сол кезде қар жауды именно. Сол қар Құдай бізге мощный көмектесті. Қар болса ғой деп бір армандағанбыз, сөйтсек кәдімгі 3 күн қар жауып, ана жердің тақырлығы білінбеген. Көп қаралым жинасын деп тілейміз. Және осы клиптен арты клипке ұласып, былай айтқан кезде хиттің төрінен түспей жүре беріңдер деп жігіттерге. Және де бір қоса кететін нәрсе, тек қана Қазақстан емес, Азия, түркі тілдес елдер, былайынан тіліміз жақын ғой бір бірімізге. Сол түркі тілдес Азия елдеріне жалпы танымал болатындай бір хит жұлдыз, және де сіз арқылы мына домбыраны бүткіл ел білетіндей дәрежеге жеткізеді деген ойдамыз. Сол нәрсені айтсаңыз, қай камераға қарап отырсам болады. Кез келген камераға. Иә, екі көзімді екеуіне бірден қаратайын. Жалпы мен домбыра тартып жатқан кезде енді негативке мән бермеу керек, бірақ по-любому көзің түсіп кетеді ғой негативке. Болмаса әндерің қандай қазық ұсап айтасың деген нәрсеге мен
cevap vereyim. Dombıra degen Kazak'tın ulttuk aspabı. Bunu sen dürüstap ustau maksatında berilgen Kazak'tan Kazak'a. Ol yerde sen men onu mazak kılıp atkan joqmun. Ol yerde boğaus aytıp atkan joqmun. Menin әндерimning arasında sonday öz stil kalıptaskan. Yen men maksatım dombıranı әлемге таныту. Қандай мақсатта болса да оны. Е терме ол, е сондай өлеңдер, соны біліп алсаңдар, екендей осыны бүкіл эсеге. Әлеметтік тұрғыға айналдырсақ деген ойымыз бар. Ойыңыз тамаша. Ең бастысы ойды жақсы нақты жеткіздіңіз. Жігіттер, сәттілік тілейміз. Уақыт бөліп келгендеріңе алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта тек қана биіктен, тек қана сыр елінің атын шығарып жүрген жерлерден көрейік сіздерді. Үлкен телеарналардан, кассовый жаңағыдай, кинолардан, барлықтарыңызды көрейік. Кассы жағын көбірек айта беріңіз. Құрметті телекөрермендер, дәл осы жерден кешкі шоу хабарын түйіндейміз. Келер аптаның сенбісінде жолыққанша дейміз. Сау-сәлем, атта болыңыздар, барлықтарыңыз.